Сәлем құрметті торпақтар, телцы. Бұл сіздерге арналған 2025 жылға толық жылды жорамал. Әрине, жылды жорамалды ұзақ 1 сағаттық видео қылып та жасауға болады, бірақ көп адамдар олай ұзақ тыңдай алмаймыз дегесін кейбір детальдарды алып тастап, видеоны қысқаша жасауға тырыстым. Бұл видеода біздер ең басты жаңағы өмірлік салаларға тоқталамыз, жаңағы денсаулық, жеке өмір, жұмыста не болады деген сияқты, не күтіп тұр деген сияқты, және әрбір айға қысқаша тағы да тоқталып кетеміз. Сонымен торпақтар үшін әрине өзгерістер болады, әрине жаңа мүмкіндіктер болады. Бұл сізде неден бастаса, таланттардан бастауға болады. Сіз үшін бұл таланттарыңызды ашуға және қарым-қатынастарды бекемдеуге және өміріңіздің барлық аспектілерінде тұрақтылықпен өркендеуге ұмтылуға көмектеседі бұл жыл. Жалпы айтатын болсақ, бұл жылы сіздің өміріңізде айтарлықтай өзгерістер болады, себебі Юпитер планетасы бұл бізде планета удачи, яғни жақсылық әкеледі, қуаныш әкелетін планета. Бұл планета мол қылатын планета. Яғни қай секторда сіздің қай үйге тоқталса, бұл планета сол үйде изобилие, жаңағы молшылық болуы мүмкін. Юпитер сіздің қаржы үйіңізде қозғалысы материалдық жағдайыңызға оң әсер ететін болады. Жаңа табыс көздері пайда болуы мүмкін, бірақ бұл жерде Сатурн планетасының әсерінен үлкен жауапкершілікпен тұрақты еңбек қажет ететін ұзақ мерзімді жобаларға басымдық бергеніңіз жөн. Сәуір айында сіздің белгіңізде жаңа ай, новолуние болады. Бұл сіздің жеке дамуыңыздың жаңа кезеңін бастайды. Сәуір айына осы жақында мен айға толық жасаймын жылды жорамал. Торпақтардың туған күні осы кезеңде басталатын болғасын, жаңағы сәуір айының екінші жартысында сіз үшін ол жерде бір жақсы өзгерістер болуы мүмкін. Сәуір айының жылды жорамалын қарау үшін арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Шілде қараша айларында Уран планетасы сіздің қаржы секторына енеді. Бұл сіздің ақша табу тәсілдеріңізді түбегейлі өзгертуі мүмкін. Жеке өмір және махаббат туралы айтатын болсақ, Кету деген бізде узелдар. Кету сізде 2025 жылы романтикалық өміріңізге айтарлықтай әсер етеді. Егер сіз қарым-қатынаста болсаңыз, шешуші сәт туады. Яғни бір шешімге келуіңіз мүмкін. Не жаңағы қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтересіз, не қоштасу туралы шешім қабылдайсыз. Яғни ұзақ уақыт, әсіресе романтикалық біреумен кездесулер болып жүрген болса, немесе шешім таба алмай жүрсеңіз, қазір немесе үйленіп жаңа жол күйеуге шығып, немесе үйленіп жаңа жол, жаңа өмір басталуы мүмкін сізде, жаңа деңгейде қарым-қатынаста, немесе егерде ешқандай бір жақсы нәрсеге әкелмей жатқан нәрсе болса, қазір соның бәрін тоқтатып, не өзгертіп, не жаңағыдай қоштасуыңыз да мүмкін деп айтуға болады. Егер сіз жалғыз болсаңыз, жалғыз басты адам, бұл жыл сізге тағдырлы кездесулер әкелуі мүмкін, сондықтан үйде отыра бермеңіз. Наурыз және қыркүйек айларында жаңағы айдың тұтылу кезеңдерінде қарым-қатынастағы түйінді сәттерді айқындауы мүмкін. Маңызды күндерге тоқталатын болсақ, 3 қаңтарда бұл жылы Плутон мен Марстың қарама-қарсылығы болады. Планеталардың қарым-қатынастарда қиындықтар туады осындай кездерде. Мамырдың ортасында қарым-қатынаста жаңа кезең басталуы мүмкін. Және қыркүйек айында лунное затмение бар. Сол кезде романтикалық өміріңізге ол да әсерін береді. Қыркүйек айында бізде көп той болатын ай ғой, сондықтан егерде сол уақытқа дейін сіз жаңа жеке өміріңіздегі нәрселерді ойлап, дұрыстап бір жағына шешімін келтірсеңіз, мүмкін қыркүйек айында той болып қалуы мүмкін. Тойға жақсы уақыт. Қаржы және карьера. Юпитер 16 маусымға дейін сіздің қаржы үйіңізде орналасады. Бұл сізге жаңа табыс көздерін ашады.
бірақ Сатурнның әсерінен қаржылық жоспарлауға ерекше назар аудару қажет болады. Наурыз бен қыркүйекте қаржылық өзгерістер мен ірі шешімдер қабылдау уақыты. Ал шілде мен қараша айларында Уран қаржы секторына енеді. Яғни шілде мен қарашада кішкене мұқият болу керек. Жаңағы ақшаға қатысы бар нәрселердің бәрін дұрыстап тексеріп, егерде қандай да бір мүлік сатып жатсаңыз немесе инвестиция жасап жатсаңыз, соның бәрін бірнеше рет тексеріп, мұқият болып, ол жаңағы шілде қарашада ретроградтық планеталар бар ма, соған да қарап, кішкене кейбір нәрселерді мүмкін асықпай жасау керек болады. Бірақ ол туралы мен яғни сіздерге арнайы бөлек шілде мен қарашада өзінің жұлдызнамалары болады, соған қараймыз. Денсаулық пен өзі дамыту туралы айтатын болсақ, 2025 жылда сіздің өмір салтыңызды жақсартуға тамаша мүмкіндіктер болады. Жаңа әдеттер қалыптастыру, денсаулығыңызға көбірек көңіл бөлу, ақпан мен маусым айларында өмір салтыңызды қайта қарастырып, дұрыс бағытта өзгеріс енгізуге ең қолайлы кезеңдер. Яғни қазір сол ақпан мен маусым айларында сізге кішкене оңайырақ болады. Спортпен айналысуды бастау, салмақ тастау, темекі шегуді тастау деген сияқты кішкене сила воли жаңағы көбірек болады. Маңызды айлар сізде қаңтар мен ақпан ең маңызды деп айтуға болады, себебі физикалық белсенділікке ерекше назар аудару керек болады бұл жерде кішкене энергия жағыңызға. Және маусым мен шілдеде тамақтану әдеттеріңізді жақсартуға мүмкіндік. Диетаға отыру, диета деген міндетті түрде салмақ тастау емес, диета деген сонымен қатар дұрыс тамақтану, яғни дұрыс тамақтанудың өзі де диета деп аталады. Себебі кейбір нәрселерді алып тастап тамақтанатын, мысалы керек емес секер немесе тұз көп нәрселер, және дұрыс тамақтанып денсаулығыңызды арттыруға болады. Айларға тоқталатын болсақ, қаңтар айында бұлай қарым-қатынаста шиеленіс тудыруы мүмкін. 3 қаңтарда Плутон мен Марс планетасы қарама-қарсы тұрады. Бұл жеке өмірде де, жұмыста да келіспеушіліктер әкелуі мүмкін. Бұл кезеңде сабыр сақтап, маңызды шешімдерді кейінге қалдырған жөн. Әрине, бұл видеоны мен қазір наурыз айында жазып отырмын, сондықтан артымызда 2 ай қалды деп айтуға болады. Бірақ жұлдызнама толық болу үшін мен сонда да ол айларға тоқталамын. Ақпан айында денсаулыққа ерекше назар аудару қажет болды. Иммунитетті нығайту үшін дұрыс тамақтанып, белсенді өмір салтын ұстанған жөн. Бұл айда күтпеген кездесулер болды, әсіресе бұрынғы серіктестермен. Егер де сіз ақпан айының жұлдыз жорамалын тыңдаған болсаңыз, қандай да бір нәрселер іске асқан болса, төменде комментарийда жазып кетуге болады. Немесе наурыз айы туралы. Наурыз айына арнада уже бар жаңағы жұлдызнама, қарауыңызға болады. 2025-тің наурызы бізде бұл айда сізде, яғни Тельцы, торпақтар, сізде бұл айда сіздің өміріңізде маңызды өзгерістер көбіне жаңағы күн тұтылуы, 20 наурызда сіздің күн тұтылуы сіздің жеке өміріңізге және жұмысыңызға әсер етеді. Бұл жаңа бастамаларға өте қолайлы уақыт. Наурыз жұлдызнамасын бөлек бар видео, содан қарасаңыз болады. Сәуір айы. Сәуір айында 20 сәуірде сіздің белгіңізде жаңа ай туады. Бұл жаңа мүмкіндіктер кезеңі, жұмысқа орналасу, жаңа жобалар бастау немесе өмір салтын өзгерту үшін жақсы уақыт. Мамыр айында қаржылық жағдай жақсарады. Бұл айда үлкен келісімдер, іскерлік кездесулер, бизнес кездесулер, жоспарлау, бизнес кездесулерді немесе инвестиция көздерін іздеп жүрсеңіз, қандай да бір өзіңіздің жобаңызға қазір сондай нәрселерді жоспарлауға жақсы уақыт, себебі инвесторды тауып қалуыңыз мүмкін. Маусым айы, 16 маусымда Юпитер қаржы үйінен шығып, сіздің карьераңызға жақсы оң әсер етуі мүмкін. Бұл сіздің кәсіби өсуіңіз үшін жақсы уақыт. Шілдеде бұл айда күтпеген өзгерістер орын алуы мүмкін. 21 шілдеде толған ай, яғни
полнолуние сіздің өміріңіздің маңызды кезеңін аяқтауға мүмкіндік береді. Тамыз айында жеке өміріңізде тұрақтылық басталады. Жұмыс пен жеке өмір арасындағы тепе-теңдікті сақтау бұл уақытта өте қатты маңызды. Қыркүйек айында қарым-қатынаста өзгерістер болуы мүмкін. 18 қыркүйекте ай тұтылуы орын алады. Бұл жеке өміріңізде жаңа бетбұрыс жасауға себеп болуы мүмкін. Қазан айында карьералық мүмкіндіктер болады. Егер жаңа жұмыс іздейтін болсаңыз, осы айда табысқа жету ықтималдығы жоғары. Қараша айында 23 қарашада толған ай торпақ белгісінде болады. Бұл сіздің өміріңіздегі маңызды бір кезеңнің аяқталуын білдіреді. Бұл айда эмоционалды тұрақтылықты сақтау маңызды. Желтоқсанда жылдың соңғы айында сіз өз жетістіктеріңізді қорытындылап, жаңа жылға жоспар құруға дайын боласыз. Бұл ай ішкі гармонияға жету үшін қолайлы уақыт. Қорытындылайтын болсақ, 2025 жыл сізге жаңа жетістіктер мен мүмкіндіктер сыйлайды. Бұл жыл сіз үшін өзіңізді табу, қаржылық тұрақтылыққа жету және өміріңіздің барлық салаларында гармония орнату үшін тамаша уақыт болады. Өзіңізге сеніп, мүмкіндіктерді жіберіп алмаңыз. Мен сіздерге сәттілік тілеймін.